Ел намысын бейік ұстап, көк туды мұхиттың арғы бетінде бірнеше мәрте желбіреткен қазақстандық қос боксшы қатысты ақпарат халық арасында әлі де талқылануда. Әңгіме Геннадий Головкин мен Қанат Ислам жайында. Жорда Қанаттың промоутері Нельсон Лопес Қанат Ислам Геннаға үлкен кедергі. Және алдағы уақытта онымен жекпе-жекке шығуы мүмкін дегенді жеткізді. Конкретно Қанат Ислам, вы знаете, это только разговоры. Почему бы ну, сразу ничего невозможного в этой жизни нет, вы же это понимаете. В данный момент это сделать очень тяжело, так как при всем уважении к Канату он находится немножко не в рейтинге, можно так сказать. Бой с ним, он нелогичен. И тем более, ну, грубо так четко сказать, мы даже в разных весовых категориях. То есть там это колоссальная работа. Колоссальная работа. Сделать просто вечер где-то что-то, это возможно. Делать это официально, это очень тяжело. Қалай болғанда да Қазақстанның қос мақтанышы бір шаршалаңда жұдырықтасу екі талай. Бүгінге дейін кәсіпқой бокста 18 кездесу өткізіп, барлығында жеңіске жеткен Қанат Ислам қоғам талқысына түскен мәселеден хабардар екен. Кариб аймағы мен Латын Американың чемпиондығын иеленген жерлесіміз енді бір кездесу өткізіп жеңіске жеткен жағдайда әлем чемпиондығына таласатынын айтты. Ал Геннамен қолғап түйістіру жоспарында жоқ екен. Бізде екеумізде де қарсылас жетеді шын айтқанда. Екеміз бір елдің осы қазақ елінің туын көк туымызды көтеріп сол шетелде жүріп елдің намысын қорғағанымыз бұл мен үшін де Геннадий үшін де үлкен атақ абырой деп ойлаймын. Өйткені екеуміз де қазақтың баласымыз, екеуміз де өз еліміздің абыройын қорғап жүрміз. Қанат бұл сөзді Геннадан қаймыққаннан айтқан жоқ. Боксшы екі жақтап ел намысын қорғауды көздейді. Ал күні кеше Головкин Астанаға келіп, жанкүйерлермен жолықты. Алдағы жоспарлармен бөлісті. Журналистердің Қанат Исламмен қолғап түйістіру жайлы сұрағына Головкин өз жауабын берді. При всем уважении Канату, он находится немножко не в рейтинге, можно так сказать. Қанат екеумізді салыстыру ақылға сыймайды. Біріншіден салмақтарымыз әртүрлі, екіншіден оның рейтингі менен төмен. Әйтпесе шаршалаңда кездессе болар еді. Өзі тікелей жекпе-жекке шақырмауы мүмкін.